Облыста мектепке жол акциясы бұл бұрынғыдан ертерек басталды. Бұған не себеп? Немесе сіздің балаңыз 2019-2020 оқу жылына дайын ба? Армыстардақтағайын эфирде айтарым бар ток-шоу. Сіздермен біргемен әдеттегде Айнұр Төлеуғалиқызы. Бүгінгі хабарымызға біз мектепке жол акциясы оның өңірде атқарылып жатырған жұмыстар туралы айтып өтетін боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Қымбатты телекөрермендер, әдеттегіде біз тікелей эфирдеміз. Бізбен байланысқа шығып сала мамандарына қояр сауалдарыңыз болса, экранның жоғарғы бөлінде көрсетілген байланыс телефондарына хабарласып, сұрақтарыңызды қойыңыздар. Ендеше сіздерді студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Ұлболсын Серғазиева, Батыс Қазақстан облысы білім басқармасының бас маманы. Шаттық Өтебалиева, қалалық білім беру бөлімінің әдіскері. Жұмабике Насипова, нөмірі 12-ші жалпы білім беретін орта мектебінің директорының орынбасары. Әдемі Бисиналиева, қала тұрғыны, екі баланың атанасы. Қымбатты студия қонақтары, қош келдіңіздер. Сіздердің назарларыңызға қойылатын алғашқы сауал, жаңа да біз айтып өткендей, мектепке жол акциясы биыл бұрынғыдан ертерек басталды. Не себеп болды? Ұлысың қан. Осыдан 11 жыл болын мемлекет басшысының мектеп жасындағы балаларды толық оқумен қамту тапсырмасын орындау бойынша мектепке жол акциясы өткізілген болатын. Енді биылғы 12-ші жылғы акция Қазақстан Республикасы президентінің тапсырмасы бойынша бірінші шілде айынан бастап 30-ші қыркүйекке дейін өткізілуде. Бұның себебі енді жаңағы бірінші тамыздан бастап 30-ші қыркүйекке дейін болса, уақыт тығыз таян, кейбір нелері үлгірмей жатады. Енді биылдың өзінде, мысалы, қазіргі таңда былтыр осы қазіргі уақытқа есептегенде 15-ші тамызға 700 де бала көмек алса, қазіргі таңда осы ерте басталғанның несі бойынша 6000-ның үстінде бала көмек алып отыр акция аясында. Яғни уақытты созудың, яғни мерзімнен бұрын бастаудың нәтижесі осындай болып отыр. Шаттық алып қосарыңыз бар ма? Бұл енді республикалық мектепке жол акциясы жылдан жылға бүкіл енді қала тұрғындарына таңсық деп ойлаймыз. Себебі деген бұл акция үшін кез келген атана үшін, бала үшін алатын орны ерекше. Себебі осы әлеуметтік топтағы жандарға осы балалардың білім алуына, балалардың мектепке бармай қалуына алдын аламыз. Бұл енді акция барысында мектеп басшыларына, әлеуметтік педагог, сонымен қатар жұмыс тобына алдын ала жоспарға сәйкес жұмыс таныстырылды. Енді қазіргі таңда барлық осы мектепке жол акциясы аясында мейірімді жандарға үндеу хаттары жүргізілуде. Осы балаларымыздың мектепке баруына толыққанды жағдай жасау үшін жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қала әкімінен бастап, осы қала тұрғындарына дейін. Сіз қызмет ететін 12-ші мектепте, Жұмабике ханым, осы бағыттағы шаралар атқарылып жатқан болар. Барысы қалай болып жатыр? Өзіңізден сұрайын. Біздің мектебімізде осы енді 5-ші маусым айынан бастап 30-ші қыркүйекке дейін аралығында жоспары құрылып, жаңа қалалық білім бөлімінің жоспарымен сәйкес жоспары құрылып, жұмыстар жүргізілуде. Және өзіміздің демеушілерімізде қазіргі таңда берілген көмек өздеріңіздің жаңағы бала сандарына көмек көрсетіліп жатыр. Оқушыларымыз, яғни біздің балаларымыз мектепке дайын деп есептейміз. Түсінікті. Енді биыл жалпы мектеп табалдырығын қанша бала аттайды деп жоспарланып отыр. Олардың нешеуі осы акцияға қатысуда бүгінгі таңда. Немесе барлық облыстағы білім алушылардың қанша пайызы осы акция арқылы көмек алды? Қазір енді биылғы жылы 13 мыңнан астам бүлдіршін мектеп табалдырығын аттағалы отыр. Енді бұның ішінде жаңағы осы акцияға көмек алатын балдар, бұл енді категорияға жататын балдар оның ішінде. Оны енді барлық жаңағы көмекті мұқтаж ететін балдар бәрі де жаңа көмекпен қамтамасыз етіледі. Қала бойынша? Қала бойынша биыл бізде 5000-нан астам оқушы қабылданып отыр. Енді ол алдын ала осы қабылданбас бұрын ата-аналарға түсінік жұмыстары мектеп әкімшілігі жұмыс жүргізді. Электронды түрде, қағаз түрінде алдын ала барып, ата-ананың өзінің қалауы бойынша әр ауданына байланысты жаңа мектептерге барып жатыр. Енді жалпы біздің қала бойынша 3000 жарымнан астам осы әлеуметтік көмекті қажет ететін отбасы балалары бар.
сол балалардың алдын ала тізімі жасақталып, кімге не қажет екенін ата-аналардан анықтап, мектептің әлеуметтік педагогтары толыққанды жұмыс жасап атыр. Бұл жерден жай ғана көмек, мысалы, киім-кешекпен, сонымен қатар оқу құралымен қамтамасыз ету, бірақ дегенмен де енді бес саусақ бір дейміз ғой, кейбір ата-аналарымыз бар, маған тамақ керек деп жатады. Бұл акцияның басты мақсаты бұл мектепте баратын балаларды біліммен қамту, және бармай қалудың алдын алу, жаңа киім-кешек, немесе оқу құралы бар ма, оқушының барлық педагог, сынып жетекшілері түгендеп, осы баланың толыққанды мектепке дайын екенін анықтау. Осы акцияның басты мақсаты. Яғни атап өту керек, бұл акция аясында тек қана оқушылар оқу жылына дайындалады екен ғой. Яғни тамақ, сол секілді өзге де жаңағы қажеттіліктер көмек көрсетілмейді, тек қана жаңағы оқу құралдарын алу. Мектеп формасы, оқу құралдары, сол себепті мектепке бармай қалудың алдын алу. Кейбіреулер болады, сабаққа салып кеткеннен кейін бала сабаққа бармай отыр, оның киімі жоқ болды, сол себепті бармай қалды сабаққа. Бұл әлі нақты тоқталатын боламыз, атап өтейік жалпы. Біз мектепте биылғы оқу жылында 5 сынып ашылайын деп отыр. 3 орыс сыныбы, 2 қазақ сыныбы. Бізде әр жыл сайын халық банкісі осы 1-ші сыныпқа баратын оқушыларға бізде көмек береді. Яғни мектепке қажетті оқу құралдарынан және рюкзактан көмек береді. Бізде осы биылғы жылында да 20 оқушыны өздері фамилиясымен алып отыр. Оның ішінде жаңағы аз қамтылған балалардың отбасы да бар. Және былай да кішкене жағдайлары төмендеу деген отбасының балалары да бар. 20 балаға рюкзакпен оқу құралдарымен көмек беріледі. Түсінікті. Енді әдемі ханым айтып отырыңызшы, сіз қала тұрғыны ретінде жалпы ата-ана ретінде келіп отырсыз, бұл жерде жаңағы біз балаларды мектепке дайындау деп айтып жатырмыз. Өзіңіздің 2 балаңыз бар екен деп атап өттіңіз, жалпы 1 баланың шығыны қанша бүгінгі таңда? Мектепке дайындау үшін сіз биылғы оқу жылына қанша шығынданып отырсыз? Жалпы енді бағаның өзі жылдан жылға енді қымбаттап отыр. Мен өзімде 2 балам бар. Әзірге 1 баламды киіндірдім. Мен 1 баланың өзі жаңағы мектеп формасының өзі 20 мың тұрады. Енді ары қарай бұл мектеп формасы. Тек қана мектеп формасы 20 мың қосымша. 20 мың. Әр жағында жаңа 15 мыңға оның дене шынықтыруға киетін киімі бар. 35 мың. Жаңағы оның 8-9 мың шамасында алдық. Жаңа сумкесі бар ұстайтын. Сосын жаңағы оқу құралдары 10 мыңдарға алған болатынбыз. Сонда бір 50-60 мыңға шығады жаңа 1 баланың. Тек қана бұл мектепке жаңағы баратын киімі, оның жаңағы аяқ киімін қоспағанда, қосымша жаңағы екінші аяқ киім деген бар. Сонда шамамен 1 балаға біз 70 мың теңгедей жұмсайтын болып тұрмыз ғой. Жұмсаймыз, иә. Яғни 4 баласы бар адамдар бар, иә, бүгінгі таңда көп балалы ата-аналар. Сонда айтып өтсек, мектепке жол акциясы аясына кімдер көмек ала алады сонда? Нақты санатына тоқталып өтіңіздер. Енді бұл жөнінде жаңа Қазақстан Республикасы үкіметінің 2008 жылғы 15 қаңтардағы 64-ші қаулысы бар. Жаңағы 5 санат белгіленіп, көмек алатын санаттары аталып көрсетілген, сол санатқа жататын отбасының балдарына көмек беріледі міндетті оқу қорынан. Кімдер 5 санат? 5 санатқа жаңағы атаулы көмек алатын, көмекке ие отбасының балалары, жаңағы шығыны төмен балалар, жаңағы содан кейін жетім балалар. Содан кейін мына түрлі жағдайлар болады ғой, экстренный жағдайлар дейді, төтенше жағдайлар, соның салдарынан сосын мектептің өзі айқындайды. Мысалы, сол қанатқа кірмеген балдардың қалғанын мектеп осы жаңағы қоғамдық өздерінің бір нелері бар, ата-аналар ұйымдарымен нетіп, сонда қалған балдар жаңағы санатқа жатпаған, бірақ көмекті қажет ететін балдар. Бұлар енді жаңағы көбіне мектеп неде учетта тұрғандар, денсаулығына байланысты, сосын инвалид балдар. Соны айқындап, өздері жаңағы құжаттарын толтырып, зерделеп, сол бойынша көмек көрсетеді. Бұл иә, мемлекеттік стандарт бар бізде мектепте осы тегін тамақ, оның алдын ала ата-аналар білет, жылдан жылға бала саны көбеюде. Мысалы жаңа айтып отырық қой, санаттар бар деп. Сонымен қатар мектептің алқалы осы өздерінің комиссия мүшесі бар. Мысалы ата-аналар комитетінен қамқоршылық кеңес мүшесі, сонымен қатар мектептегі мұғалім, сынып жетекшісі, әлеуметтік педагог, психолог біріккен. Бұл комиссия жаңа алдын ала
құжаттары сәйкес, мысалға, папасы жұмыс жасайды, мамасы жұмыссыз, бірақ көмек алғылар келеді. Дегенмен де жаңа дәлелдейтін подтверждающий документ дейді, жаңа дәлелдейтін құжаты болмаса, жаңа ата-аналарға осы біздер комиссия мүшесі арқылы үйіне барып, алдын ала тұрғын үй мәселесін анықтап, қалай болып жатыр, кіммен тұрып жатыр, баланың оқитын орны бар ма, столы бар ма, соның барлығын қараймыз. Сол комиссия шешімімен біздер осы бюджет тарапынан көмек беруге осы жағдай қарастырамыз. Қымбатты телекөрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Егер де балаңызды мектепке дайындау турасында сауалдарыңыз болатын болса, немесе жаңағы сала мамандары атап өткен санатқа сіз жататын болсаңыздар, мектепке жол акциясы туралы хабарларыңыз әлі де болмаған болса, байланыс телефондарына хабарласыңыздар, сауалдарыңызды жолдаңыздар. Жаңағы мен толықтырып кетейін деп едім, жаңағы айттық қой, міндетті оқу қорынан басқа, жаңағы бюджеттен тыс қаражат есебінен. Бұған енді облыстың ірі компаниялары, бизнес қоғамдастығы, жаңағы акционерлік қоғамының, сосын жеке азаматтардың, демеушілер, меценаттар, осы білім ұйымдары, барлық нелерді өздері шығады, білім ұйымдары, сол жаңағы шет қалатын азамат жоқ. Бәрі де қол ұштарын созып, жаңағы балдарға көмектесуге әрдайым дайын. Бәрі де беріп атады, көмектерін беріп атады. Солардың арқасында, мысалы, былтырдың өзінде 11 мыңнан астам бала жаңағы материалдық көмек алды. Қымбатты телекөрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Біздің WhatsApp әлеуметтік желісіне хабарласудың қажеті жоқ. Тек қана сіз SMS сұрақтарыңызды хабар қалдыра аласыздар. Енді жалпы облыс бойынша осындай көмекке мұқтаж қанша мектеп оқушысы бар? Сондай-ақ жаңа біз атап өттік, бұл акцияға қаражат қарастырылмаған, мемлекеттен қаражат бөлінбеген. Жаңағы міндетті оқу қорынан деп айттық қой, сосын жаңағы демеушілердің арқасында. Енді қазір болжам бойынша, облыс бойынша 14095 бала бар. Осы көмекті қажет ететін. Қазіргі таңда осының 42% қамтылып отыр көмекпен. Енді акция жалғасуда, акция 30-42-ке дейін, ары қарай да енді сол балдарды қамтамасыз етеді деген ойдамыз. Демеушілер туралы атап өтейікші жалпы. Демеушілер қазір күннен күнге демеушілер көбеюде. Бұл ең белсенді демеушілер, бұл әрине біздің өзіміздің мектебіміздің ата-аналары, мектеп мұғалімдері, облыс қала депутаттар, сонымен қатар жеке кәсіпкерлер бар. Үнемі қолдау көрсететін біздер қазір мейірімді жандар көбеюде. Көмектесемесе барлық жаңағы демеушілерді Назарбаев даңғылы 145 мекенжайында немесе 50-38-79 телефонына қоңырау салып жаңа көмектесетін жаңа демеушілерді шақырамыз біздер. Біз осы орайда мектепке жол акциясы туралы біз тұрғындардан жаңа сауалнама жинап, олардың қандай сұрақтары бар екен, осы акция туралы білем екен, оның пайдасы туралы көрермендерге сауалын жолдап, пікірлерін білген болатынбыз, ендеше экранға назар аударып тыңдап алайық, кейін ары қарай студияда хабарымыз жалғастыратын боламыз. Мектеп жәрмеңкесінің негізгі мақсаты жаңа қала тұрғындары мен кәсіпкерлерге сауда жасауда жаңа ыңғайлық жасау. Сонымен қатар кеңсе тауарларының бағаларын мейлінше базар бағасынан төмендету. Сонымен қатар бұл мектеп жәрмеңкесінде жаңағы мектепке жол акциясы аясында көпбалалы ата-аналарға аз қамтылған отбасыларға жалпы әлеуметтік жағдай осал тұрғындарға жаңағы әртүрлі қайырымдылық шаралары жүргізілетін болады аталған сол мектеп жәрмеңкесіне орналасқан кәсіпкерлермен. Кішім 3 жаста, балаларым енді үкіметте біздер қазіргі ISF 3 балаға ақша алып отырмыз. Толықтай дайын дегенде енді жалпылама енді әзірлеп жатырмыз балаларымызды. Мектепке жол акциясы туралы. Мектепке жол акциясы туралы естідік, бірақ естіп жатырық, бірақ ол әлі бола қойған жоқ біздің ауылда. Біздер өзіміз ауылда тұрамыз. Қай ауылда тұрасыз? Қаратөбе ауданы Ақкөз ауылында тұрамыз. Мектепке жол акциясы қазір қаламызда, облысымызда қолға алынып, жүзеге асырылып жатыр. Мен ойлаймын, ол осы жаңағы білім күні қарсаңында өте балаларға, ата-аналарға жақсы мүмкіндік деп білемін. Соның аясында, қазір мектепке жол акциясы аясында біздің демеушілеріміз, кәсіпкерлеріміз көмектесіп, көп балалы жанұяларға, аз қамтылған жанұяларға өз көмектерін ұсынып жатыр. Менің ойлаймын, оның барлығы жақсы, жаңағы көп көмек болар еді деген ойдамын. Жалпы өте жақсы
орналастырған ақша деп есептеймін. Енді қала тұрғындарының пікірін білдік, жалпы облыс тұрғындары да кездесіп қалды. Біз жаңа бүгін студияға қалалық кәсіпкерлік бөлімінің мамандарын шақырған болармыз. Өкінішке орай олар келе қалмауына себепті осылай пікірін ғана білдік. Енді Алғосын ханым, жалпы жаңа Аққозылық көремен Қаратөбе ауданы мектепке жол акциясы Қаратөбе ауданында жүзеге асып жатқан жоқ дегендеге келтірді, біздің ауылға келген жоқ дегендеге келтірді. Жалпы облыс бойынша осы ауданда қаншалықты жұмыс атқарып жатыр? Облыс бойынша аудандармен жұмыс қалай? Енді аудандардың бәрінде де акция жүріп жатыр. Енді біркелкі былай естімей қалған, нетпей қалған адамдар болар енді. Жаңағы мен өзім жұма сайын, апта сайын мониторинг жүргізіп отырамын. Аудандық газет бәріне де шыққан осы акцияның жаңағы өтетіні жөнінде барлық аудандық газеттерге, сосын жаңағы мектептерден беріп атыр, жаңа көмек алған кісілерге алғыстарын білдіріп. Сондықтан енді бұл жөнінде жаңағы мүмкін естімей-нетпей қалмаса, негізі жұмыс жүріп атыр бәрінде де. Түсінікті. Жұмыс жоспарлары жасалып, бекітіліп, аудан әкімі орынбасарымен жаңа брифингтер өткізіліп, түрлі жұмыстар атқарылды. Алып қосарларыңыз бар ма жалпы? Енді мектепке жол акциясы, біздің мектеп 12-ші мектебімізде бізде жақсы жұмыс жүргізіліп жатыр. Себебі біздің оқушыларымызға, жаңағы әлеуметтік түрлі санаттағы оқушыларымызға, мына жалпыға білім бірдей қорынан 52 баламызға бізде мектеп формасы берілді. Және қосымша біздің өзіміздің жеке кәсіпкерлерден қалалық мәслихаттың депутаттарынан және неден халық банкі, Сбербанктарынан бізге жаңағы оқу құралдарынан жаңағы өзіміздің мектебіміздегі санаттағы оқушыларға қосымша жағдайы кішкене документ құжаттарын жинай алмай отырған оқушыларымызға да түрлі көмектер беріліп жатыр. Жалпы мектепке жол акциясы аясында біз көрермендер WhatsApp әлеуметтік желісіне телефон қоңырау соғу арқылы сұрақтарын қоймай екен, тұрқымбат телекөрермендер, біз ескерте кетеміз. Біз WhatsApp әлеуметтік желісіне тек қана SMS сұрақтарды қабылдауымызға мүмкіндік бар. Сәлематсыз ба? Биыл бірінші сыныптың мектеп формасы қандай болады? Осы туралы ақпарат берсеңіздер дейді. Осыған дейін түрлі жаңағы нелер болды, әңгімелер. Биылғы жылы көк түсті болады мектеп формасы деп. Бұндай өзгеріс бұндай болмайды, қалай болды, сол күйінде қалады. Жаңағы көк түсті енді алдағы уақытқа, бұл жаңағы білім және ғылым министрінің ұсынбасы. Енді ол алдағы уақытта енгізілетін болар, ол жөнінде енгізу жөнінде ешқандай әзір қазір құжат жоқ. Біздің WhatsApp әлеуметтік желісіне байланысқа шыққан көрерменіміз сауалына жауап алды деген үміттеміз. Енді жаңа біз атап өттік, мектеп формасы өзгермейді дедік. Жаңағы бір баланы дайында осыншама қаражатты қажет етті дедік. Жалпы жұмыс қамтылып жатыр дедік. 42-тің 30-ына дейін жалғасады дедік. Ал десе де осы үлгер алмай қалған немесе құжаттарында бір кінәрат бар ата-аналар болса, олармен қай уақытқа дейін жасалады? Бұл сұраққа кейін жауап беретін боламыз. Бізбен тікелей байланысқа шыққан телекөрерменіміз бар екен. Бірінші сауалын тыңдап алайық. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Қайдан хабарласып тұрсыз? Өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Мен деген биыл 5-ші баланы босанып отырмын. Бірде бір не алып көрген жоқ көмек, бірақ та оған қандай құжаттар тапсыруға болады, қайда баруға болады деген сияқты. Осы жаңа мектепке жол акциясы туралы айтып жатырсыздар ғой, сол туралы толығырақ қайда барып қайда құжат тапсырамын екен, соны айтып жіберсеңіз. Түсінікті, рахмет сауалыңызға. 30-ші мектептің ата анасы болсаңыз мектеп әкімшілігіне барасыз, мектеп әкімшілігіне барып өтініш жазасыз жазбаша түрде, немесе электронды түрде түсіруге болады. Жаңағы сізге стандартқа сәйкес құжаттарды түсіндіріп айтады. Бұл жерде енді өтініш сізден керегі, өзіңіздің жолдасыңыздың жаңағы жеке куәлігі, балаларыңыздың туу туралы куәлігінің көшірмесі, сосын жаңа айттым ғой, көп балалы ретінде жаңағы ГЦП-дан справка бар арнайы, соны әкеледі. Сол құжаттары арқылы біздер жаңағы тиесілі көмекті беретін боламыз. Сонымен қатар осы мектепке жол акциясында жаңа айтып жатыр ғой, демеушілер деп, біздің биыл облыста бір үлкен жастар үшін әлеуметтік жоба жүзеге асырылған, жас проект. Осы жоба біздің мына мектепке жол акциясымен тұспа-тұс келді. Әрине.
Сол осы акция аясында, жаңағы мектепке жол акция аясында, мына жобадан жаңағы түрлі көмектер көрсетіліп жатыр. Нақты атап өтіңізші, осы жас проект жобасы осы мектепке жол акциясына белсенді қатысып жатыр. Өте белсенді қатысып жатыр, себебі деген ол проектінің біздің мектепке жолға қатысы әлеуметтік топтағы отбасы балаларына көмек көрсетіп жатыр. Мысалы алатын болсақ, ауылдық жер болсын, қала болсын, мал шаруашылығымен айналысып жатыр да, сүтін, мысалы құртын, ірімшігін, сүт тағамдарының неше түрін айына бір рет жаңағы алдын ала мектептен тізімді алып сол балаларға көмек көрсетіп жатыр. Немесе сонымен қатар шаш қиып беру. Мысалы, мына жаңа орда жаңағы несінде микрорайонда біздің Мади деген баламыз бар, шаштараз ашып, сонымен қатар Зашаған кентінде ашты осындай шаштараздар, жас проджик аясында сол шаштараздағы балаларымыз біздерден келіп, мастерлар балалардың тізімін алып, балалармен қоса папаларының шаштарын алып беріп жатыр. Сонымен қатар бізде тігін бар. Қыздарға көп бала отбасы аналарына, толық емес отбасы жаңағы бала үйде отырған аналарға осындай көмектер көрсетіліп жатыр. Жаңағы баласымен бірге келіп, мастер-класстарға қатысуға болады. Осындай жақсы бір жоба біздің осы мектепке жол жаңағы акциясына өте бір үлкен көмегін септігін тигізіп жатыр деп айтуға болады. Түсінікті. Жалпы мектепте мектепке жол акциясына қатысып жатқандардың көңілінен шыға ма, мысалы қандай да бір көрсетілген көмектер, жаңағы белсенді кәсіпкерлер деп атап өттік? Енді бізде кейбір ата-аналарда болады ғой, енді азғантай оқу құралынан азғантай дәптерді санап берді, неге молырақ бермеді деген ондай сұрақтарда туады. Бірақ енді біздің демеушілеріміз былай қарағанда сол рюкзактың ішіне 10 клетка дәптерден, 10 жаңағы ұзын жол дәптерінен және сурет салатын құралдарымен бәрін жеткілікті қылып береді. Енді ата-аналарымызда енді кішкене болады арасында көңілі. Енді мектеп формасына келгенде, біздер мектеп формасында уже кейбір жаңағы балалардың демеушілеріміз размерін алып барып береді, размерімен береміз бұл кезде. Бұл кезде біреу үлкен болып кетіп жатса, неге үлкендеу деп дейтіндер. Яғни көңіл толмаушылықтар кездеседі. Жаңа осының алдында біз сауалға тоқталып өтейік. Жалпы 30-шы 42-ке дейін жалғасады деп атап өттік. Десе де жаңағы үлгере алмай қалған құжаттарын жинап, осындай ата-аналар кездесті ме осыған дейін? Не істеуге болады мысалы? Енді құжаттарын жинай алмай қалып қалған себеппен негізі акцияның басты міндеті бала оқуға бармай қалу, осы себеппен бармаудың алдын алу, осы акцияның басты міндеті. Сондықтан егер жаңағы бюджеттен көмек алуға құжаттары әзір болмаса да, бұл демеушілік көмекпен қамтамасыз етіледі. Ондай себепті мектептер, білім беру ұйымдары соны алдын алып, сол бойынша жұмыстануда. Жалпы мұндай жағдайлар кездескен? Мұндай жағдайлар кездескен жоқ. Толықтай барлығы да 100% балалар мектепке барады. Түсінікті. Ал жас проджект жобасы мектепке жол акциясына жоғары деңгейде жаңағы белсенділік танытып отыр дедіңіз. Бұдан басқа мектепке жол акциясында қандай шаралар атқарылып жатыр? Мысалы балаларды оқу жылының алдына дайындамас бұрын? Иә, дұрыс айтасыз. Енді бұл акция сонымен қатар балалардың жаңа мектепке бармай қалуының алдын алу деп тоқталдық қой. Сонымен қатар жаңа өте жақсы айтып өттіңіз, 30-шы 42-ке дейін өтетін акция аясында мектепке бармай қалатын балалар бар ма деп. Біздерде арна рейдтер бар, мысалғы түнгі, күндізгі рейдтер. Бұл біздің жергілікті полиция қызметкерлерімен, ата-аналар, мектеп әкімшілігі, мектеп педагогтарының жаңағы өздерінен алдын ала бізге рұқсат сұрап, сол біріккен топ комиссиясы жаңа компьютер орталықтарына, сонымен қатарына, жер төрелерге, түнгі клубтарға, мына қазір деген жұмыс жасап жатыр да жаздың мезгілінде балалар. Соның барлығын анықтау үшін рейдтер өткізіп жатырмыз. Қазір қала бойынша 300-ден астам рейд осы өткізілді. Соған 400-ден астам педагог, сонымен қатар аға инспекторлар, осы жергілікті полиция қызметкерлері қатысуда. Бұл акция аясында жаңа осы балалардың бармай қалуы, баланың құқығы толық қамтылуда ма, ата-ана баласын қараусыз қалдырды ма, бұл акцияның осындай бір ерекшелігі бар. Бұл сонымен қатар бұл есепті бізде мектеп әкімшілігі оқу құралын алып беру емес, иә? Осы 10 күн сайын біздер мектептен есеп алып отырамыз. Бұл есепте жаңа баланың қамтылуы, неше рейд өткізілді, рейдқа неше жаңағы педагог қатысты, неше ата-ана қатысты деген сұрақтары бар. Арнайы осы есеп арқылы біліп отырамыз біздер. Біздің хабарымызға берілген уақыт аяқтала келген екен. Енді мектепке жол акциясы бұған мемлекеттік қазынадан қаржы бөлінбейді дегеннен кейін ақ біздің белсенді кәсіпкерлеріміз бар ғой, атап өтейік мысалы. Енді көбіне мысалы қала бойынша бізде жаңа депутаттар
Облыс депутаттар енді барлығы деп айтып отыр. Иә, барлығы ғой. Қала әкімшілік осы біздің қала облыс әкімдігінде жұмыс жасайтын мамандар, кәдімгі жаңа айтып өткен өзіміздің педагогтар өте белсенді қатысады. Ата-аналарымыз бар, мысалға бір кластың көп балалы отбасын баласын алады да, біз класспен киіндіреміз деп жатады. Қазір ондай мейірімді жандар көп. Біздер осы демеушілікке шақырамыз. Көмек көрсетем бесе, ізгі сіз көрсетем бесе. Біз мектеп, өзінде айтатын болсам, 12-ші мектепке көбіне бізде жыл сайын өз үлесін қосып отыратын қалалық мәслихат депутаты Өмірбаев Ақтілік Арманұлы. Ол әр уақытта өзінің жаңағы көмегін аяған емес. Біз мектепке деген жаңағы оқушыларымызға әр уақытта көмектесіп отырады. Мектеп формасымен де жаңағы оқу құралдарымен де көмектеседі. Әдемі ханым, не қосып айтасыз? Біздің мектебімізде сол көптеген ата-аналар тарапынан жаңағы енді көмектесіп жатқан ата-аналар өте көп. Барлығы да жаңа ата-аналар риза, жаңа сынып-сынымен бөліп алып жатыр деп айтып жатыр. Солай біздің мектебімізде де бар. Әрбір сыныпты өзінің ата-аналары бөліп алып, сонда жаңа аз қамтылған балалардың отбасын киіндіріп жатыр. Оқу құралдарымен, кеңсе тауарларымен қамтамасыз етіп жатыр. Ал осы көмекті көріп отырған балалардың көңілдері қандай бүгінгі таңда? Қалай қабылдайды жалпы балалар? Енді ол жерде біздер саусақ шошайтып, немесе атап түсін түстемейміз. Бұл жаңағы, жаңа атап өтілген әлеуметтік топтағы балалар алдын ала жоспарға сәйкес бір күнге шақырылып, ата-аналарына балаларын кезектесіп шақырамыз. Бұл жерде енді біздер оларды шектету емес, керісінше көмек қолын көрсетіп, шын жүректен берген осы демеушілік кішкене болса да бір көмегіміз ретінде қабылдайды деген ата-аналарға алдын ала жұмыстар жүргіземіз балалармен. Бір-бір сөзбен қорытындылау өтейік. Немесе үйлеріне барып табыс етеді. Үйлеріне барып демеушілер мектеп ұжымы табыс етеді көмектерді. Бізде де сол мектеп ұжымы болып жаңағы әлеуметтік педагогымыз бар өзіміздің. Сол жаңағы бір-бірден ата-аналарды оқушы балалармен бір-бірден шақырамыз топтап емес. Және денсаулықтары кішкене не болатын болса үйлеріне барып та беріледі. Бүгін мемлекет басшысының қатысуымен тамыз конференциясы өтті. Онда бірқатар көптеген мәселелер қаралды. Нақтырақ айтып өтетін болсақ, енді мұғалімдердің мәртебесін көтеру, сондай-ақ жаңағы бүгінгі таңда моральдық тұрғыда көмек көрсету, яғни жалақыларын бірнеше пайызға көтеру туралы мәселені көтеріп, яғни сала мамандарына тапсырма берді. Ендеше жаңа оқу жылының алдында сіздердің жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Тек қана тарыдай болып кіріп, таудай болып шығатын оқушылардың жақсылығын көре беріңіздер. Рахмет. Рахмет. Қымбатты студия қонақтары, алғысым шексіз. Біз эфирде осы жерден аяқтаймыз. Жаңа оқу жылына балаларыңыз тек жақсылық әкелсін, оқулары тек беске болсын. Эфирде амандықпен жүздескенше.